Тұрғындардың пікірін тыңдадық. Ендігі кезек сарапшыда. Дәл қазір Қазақстан автокәсіпкерлік қауымдастығының техникалық реттеу жөніндегі директоры Ербол Сейпілов бізбен тікелей байланысқа шығуға әзір. Ербол мырза, қайырлы кеш, халыңыз қалай? Ербол мырза, өтел алымның жаңа мөлшері белгіленді. Енді сұрақты төтесінен қояйық. Бұл елдегі көлік бағасына қаншалықты әсер етеді өзі? Рахмет сұрағыңызға. Иә, бұл утилизациялық алым бойынша тақырып халық арасында үлкен қызуға салынып, өз мәресіне жетіп отыр. Енді бағасын айтатын болсақ, негізі отандық көліктерге бұл әсерін тигізбейді, өйткені отандық көліктердің сомасында бұл баға жоқ. Біріншіден, екіншіден енді импорттан келетін көліктерді айтатын болсақ, әрине 50% түсірсе, ол өзінің бір әсерін тигізеді, яғни бағаның төмендеуіне келуі мүмкін. Бірақ бұл уақытша бір себеп болуы мүмкін, өйткені көліктің бағасына тек қана сол утилизациялық алым емес, одан басқа да факторлар бар. Бұл валютаның құнсыздануы, көліктің өзінің бағасын қымбаттауы деген байланысты сондай факторлар бар. Сондықтан тікелей қатты төмендейді деген ойда емеспіз. Негізі енді жаңағы айтып жатыр ғой, утилизациялық алым ол біріншіден көліктерді шеттен кіргізбеу барьер ретінде қолданса, екіншіден бұл еліміздегі ескі көліктерді утилизациялауға өткізудің бір түрі. Яғни осы ТМД елдеріне салыстыратын болсақ, елімізде біздің басқа елдерден қарағанда біздің елімізде утилизациялық жасайтын зауыт бар. Ол осы утилизациялық алым енгізген сәттен басталып зауыт салынған болатын. Сондықтан ол өз әсерін тигізіп отыр. Қазіргі таңға дейін 200 мыңнан астам көлік утилизацияланып отыр. Және де жаңа отандық көлік алуға, көліктерді сатып алуға бөлінетін сертификаттар бар. Сондықтан утилизациялық алымды тікелей алып тастау бұл дұрыс емес. Сондықтан жаңағыдай бір пайыздарға қарай енді қарастырғаны дұрыс болды деген осындай ойдамын. Жақсы, алып тастау дұрыс емес дедіңіз, иә? Бір сөзіңізде отандық деп қалдыңыз. Енді осы өзгерістің отандық авто өндірісіне әсері қандай болмақ? Енді жаңа айтып кеткендей, отандық көліктің сомасында утилизациялық алым жоқ. Яғни бізде елімізде 117 мыңнан астам көлік сатылған болатын, оның 65% бұл отандық көлік. Яғни халық 65% көліктің утилизациялық алым төленбеген көліктер сатып алған болатын. Сондықтан бұл отандық көліктердің бағасына тікелей әсерін тигізбейді. Енді екіншіден бұл жаңа айттық қой, шетелден ескі құсқы техникалық талаптарға сай келмейтін көліктердің келу бір қауіпі бар. Сондықтан оған байланысты бір қауіп төніп отыр. Яғни жалпы айтқанда бұл автопромның дамуына тікелей әсерін тигізбейді, өйткені утилизациялық алым отандық көліктердің құнында жоқ. Жақсы. Иә, бүгін енді премьер-министрдің бірінші орынбасары Роман Скляр мырза да біршама айтып өтті, отандық өнім болсын. Енді тағы бір мынандай сұрақ бар. Алғашқы жарнасыз авто несиелеу бағдарламасы туралы не айта аласыз? Енді бұл бағдарламаның талаптары қарапайым сіз біз секілді тұрғындарға қаншалықты қолжетімді болмақ? Иә, рахмет. Осы жаңағы тиімді несиелеу бағдарламасы бұл өте жақсы бағдарлама. Ол негізі өзі 2015 жылы енгізілген болатын. Сол сәттен бастап 30 мыңнан астам халық отандық көліктерді алған болатын. Яғни 80 миллиард теңге бөлінген, револьвердік негізде 159 миллиард теңге бөлінген болатын. Сондықтан бұл қазіргі бөлінетін ақша, яғни 70 мыңнан астам өзіміздің халықты осы көлікпен қамтуға мүмкіндік береді. Әрине, бөлінген ақшаны тағы да көбейтсе жақсы болар еді. Осындай бағдарламалар болса, еліміздегі автопарктің жаңаруына тез себеп болар. Рахмет, қадірлі көрермен, біз утилизациялық алым туралы сарапшының пікірін тыңдаған едік. Хабарымызды жалғастырамыз.